Мешіт Лайф ұсынады. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи аля валийил ахад, аль-фарду ас-самад, аллази лам ялид ва лам юлад, ва лам якун лаху куфуван ахад. Вас-салату вас-саляму аля ман ла набия баъду ва баъд. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті мұсылман бауырлар, бүгін Аллаһ субхана ва тааланың қалауымен ақида пәнінен сабақ бастасақ деген ниеттеміз. Бұл пәннен біздер Абу Джафар ат-Тахауидің Аль-Ақидату ат-Тахауия атты кітабын бастаймыз. Бүгін бірінші сабақ Абу Джафар ат-Тахауи рахимаһуллаһ тааля кім? Ақида ғылымында терең әсері қалған, есімі қалған кісі Имам Тахауи. Имам Тахауи, ол кісінің толық аты Әл-Имам Абу Джафар. Абу Джафар, яғни куниясы. Куния деп араб тілінде қандай да бір кісінің бірінші туылған баласыменен, немесе қызыменен, немесе қандай да бір баласымен аталатын болған екен. Мысалға сол Джафардың әкесі Абу Джафар. Бұл кісінің шын аты Ахмад ибн Мухаммад ибн Салама Әл-Әзди ат-Тахауи. Өзінің аты Ахмад, әкесінің аты Мухаммад ибн Салама, Салама атасының аты Әл-Әзди ат-Тахауи. Бұл кісі Таха деген жерде туылған. Ол Мысыр еліндегі бір елді мекені. Абу Джафар ат-Тахауи хиджреттің 239 жылы Мысыр қаласында туылды. Бұл кісі табиғиндардың жүзін көрген, немесе табиғиндардың жүзін көрген үлкен ғалымдардан болып есептеледі. Хиджреттің 239 жылы дүниеге келіп, хиджреттің 321 жылы дүниеден өтті. Бұл кісі жер бетінде 82 жыл өмір сүрді. Абу Джафар ат-Тахауи, Алла ол кісіден разы болсын, өте білімді әулеттен шыққан. Әкесі Мухаммад ибн Саляма үлкен ғалымдардан болып есептелетін еді. Және анасы да үлкен ғұлама ғалымдардан еді. Бұл кісі ерте уақыттарда Имам Шафиғ мазхабын ұстанатын еді. Риуаяттарда келеді, бұл кісі Имам Әл-Музанидің туған жиені. Яғни бұл кісінің анасы Имам Әл-Музанидің, ол Имам Шафиғидің досы, әрі замандас ғалымдар, Имам Әл-Музанидің туған қарындасының баласы. Сонда риуаяттарда айтылады, кәні юдимун назар, менің нағашым және менің әкем Имам Шафиғидің жазған кітаптарын көп оқитын еді дейді, және соның мазхабын ұстанатын еді дейді. Әуелгі уақытта Имам Абу Джафар ат-Тахауи Шафиғ мазхабын ұстанатын еді. Кейін уақыт өте Имам Абу Ханифа мазхабының пікірі басым болғандықтан, ол кісінің ұстанған дәлелдері және де хадистерден алған үкімдері және усул фиқтағы қойған қағидалары басым болғандықтан сол мазхабқа көшкен екен. Имам Абу Джафар ат-Тахауидің Әл-Ақидату ат-Тахауия атты кітабы Әхлі Сүнна ғалымдарының арасында Ақидат Әхлі Сүнна атты кітаппен танылған. Яғни Әхлі Сүнна уәл Джамааның ақидасы атты кітабымен танылған екен. Бұл кітапты 10 шақты ғалымдар шарықтаған. Атап өтетін болсақ, Әл-Бабирти, Аллаху кісіне разы болсын, Имам Әл-Ғазнауи, Аллаху кісіне разы болсын, тура сол секілді үлкен 10 шақты ғалымдар шарықтаған екен. Бірақтан да өкінішке орай, ол ғалымдардың жазған шарықтары біздің заманымызға жетпеді. Имам Абу Джафар ат-Тахауи, Аллаху кісіне разы болсын, өте ірі ғалымдардың бірі. Ибн Юнус рахимаһуллаһ тааля бұл кісіні былай деп сипаттайды. Кәні сәбтан уариан лам юхаллаф мислу. Имам Абу Джафар ат-Тахауи өте берік адам еді дейді. Дінге берік адам еді және тақуа еді. Ол кісі секілді жер бетінде ғалым қалмады дейді. Мысыр елінде Абу Ханифа мазхабы бойынша төрелік қылған Имам Абу Джафар ат-Тахауи дейді. Және Ханафи мазхабында фиқ ғылымында Абу Джафар ат-Тахауидің үлкен орны бар. Имам Захаби өзінің Сияр А'ламу Нубала атты кітабында Имам Абу Джафар ат-Тахауиді үлкен ғалым деп мақтайды. Және ол секілді ғалым ол кісіден қалмады дейді. Бұл кісінің жазған кітаптары өте көп. Соның бірі Ахкамул Құран, Құрандағы үкімдер атты кітабы. Ол кітабы өкінішке орай біздің заманымызға жеткен жоқ. Немесе Шарх Джамиа ас-Сагир уал Джамиа ал-Кабир, Имам Мухаммад Хасан ш-Шайбанидің
Жәмиғаль сағир және Жәмиғаль кабир атты кітабына, үлкен және кіші кітабына шарх жазған кітаптары да бар. Тура сол секілді жеке жазған кітаптары да бар. Мысалға «Хукм аралды Мәкка», «Мекке қаласының үкімі» атты кітабы бар. Бұл кісі имам Абу Джафар ат-Тахауи, Алла ол кісіден разы болсын, 300 ғалымнан білім алған екен. Бұл кісінің 300 ұстазы болды дейді. Ең біріншісі өзінің туған әкесі Мухаммад ибн Саляма, одан кейінгісі туған нағашысы имам Әл-Музани. Сонымен қатар имам Абу Джафар ат-Тахауи, имам Шафии рахимаһуллаһу тааланы өз көзімен көрген ғалымдардың бірі. Имам Абу Джафар ат-Тахауи сонымен қатар үлкен-үлкен шәкірттерді тәрбиелеп шығарған. Мысалға имам Ибн Ади хадис ғылымында атақты болған ғалым кісі, имам Табарани хадис ғылымында өте орны бар кісілердің бірі. Имам Абу Джафар ат-Тахауи бұл кітабын жазған кезде көпшілік ғалым осы кітапқа шарх жазды. Және бұл ақида кітабы имам Абу Джафар ат-Тахауидің 4 мазхабтың да ақидасы болып есептеледі. Бағана жоғарыда айтқандағыдай баян ақидат әхлі сунна, әхлі сунна уәл жамааның ақидасын баян ету атты кітабыменен танылған екен. Усул фиқ ғылымында әл-иджма ас-сукути, иджма екіге бөлінеді. Біріншісі ғалымдар әл-иджма ас-сарих, көпшілігі барлығы келісіп бір сөзбенен бұл ілімнің дұрыс екендігін немесе ғалымның жазған еңбегін мақтайды. Екіншісі әл-иджма ас-сукути, ғалымдар Абу Джафар ат-Тахауидің осы ақида атты кітабына әл-иджма сукутимен келіскен екен. Яғни көпшілігі үндемей, бәлкім осы ақиданы ұстанды дейді. Ақида ғылымы дегеніміз не? Ақида ғылымы дегеніміз тілдік мағынасы. Бізде дінімізде кез келген нәрсені тілдік мағынада түсіндіреміз және де терминдік мағынасын түсіндіреміз. Тілдік мағынасында әл-ақида деген сөз әл-уқат, әл-ақд, уәде беру немесе байлау деген мағынаны білдіреді. Құранда Алла Тағала قل اعوذ برب الفلق اي محمد صلى الله عليه وسلم بلاي دبايت таңның Раббысыменен пана тілеймін мен шәрлима халық әрбір зияны бар жаратылыстың зияндығынан Раббым сенен пана тілеймін а мен шәрри гасиқин иза вақаб я Раббым әрбір қараңғатқан кезде қараңғыда зияндығы бар заттардан сенен пана тілеймін мысалы қараңғыда жын шайтандардың немесе қараңғыда шығатын уы бар жылан, шаян секілді зияндықтардың зияндығынан сенен пана тілеймін. Ва мин шаррин наффасати фил уқад, я Раббым, түйіншікке дем салушы адамдардың, сиқыршылардың сиқырынан өзіңнен пана тілеймін. Ва мин шаррин хасидин иза хасад, көр алмаушының көзінен өзіңнен пана тілеймін деген Құрандағы аят бар. Бізге керектісі ва мин шаррин аннаффасати фил уқад, түйіншікке дем салушылар. Әл-уқат деп Алла Тағала осы жерде орауға, яғни түйіншек деп сиқыршылардың ісін айтып жатыр. Яғни сиқыршылар адамның тырнағын немесе шашын алып, оның сыртынан жіп орап, белгісіз бір сөздерді айтып, өздерінің сиқырлы болған шайтани бір сөздерді айтып, сол нәрсені сиқырлайды екен. Және сол алған түйіншекті олар жердің астына көміп тастап, немесе адам аяғы баспайтын жерге көміп тастайды екен. Яғни ақида ғылымы тілдік мағынасы орау, байлау, сенім деген мағынаны білдіреді. Ал терминдегі мағынасы, ақида ғылымындағы ақида деген сөздің мағынасы, ол пенде өзінің сенімін Алла Тағалаға байлайды. Алланы жалғыз деп ақылменен сенеді. Алла Тағала бүкіл кемістік сипаттарынан Алланың баласы бар, Алланың әйелі бар деп кейбір дін топтары Алла Тағалаға жала жабады. Осындай кемістік сипаттардан Раббысын пәктейді. Міне осындай сенімді ақида ғылымы деп атайды. Ақида ғылымын ғалымдар түрлі-түрлі сипаттармен атаған екен. Біріншісі ilmul kalam. Kalam ғылымы деп. Kalam деген сөз араб тілінде сөйлеу деген мағынаны білдіреді. Неге бұл ілім олай аталды десе, өйткені бұл ғылымда көптеген әңгімелер қозғалатындығы үшін. Екіншісі علم فقه الأكبر نمسى أبو حنيفة أخيدا غلمن فقه الأكبر الكين تسنك دباتت أبو حنيفة الله أكسن رازوسن أخيدا غلمن فقه الأكبر دباتت الفقه تا كان غيبادات غلمن فقه الأصغر كش فقه كش تسنك دباتا غنكن كوبشلك غالم لاردن عطاو بوينشا أخيدا غلمن عقيدة دب تانستر غنكن أخيدا غلما غلم لاردن توريسة пендеге ең бірінші орында тұратын білуі керек болған дүние бұл ақида ғылымы. Ақида ғылымының орны
ол адамның ақылы. Ғалымдарымыздың сөзі бар. Қандай да бір ғылымның дәрежесін білгің келсе, дейді, шарафил айлм би шарафил мағлум. Қандай да бір ғылымның дәрежесін білгің келсе, ол ғылым не нәрсені үйретеді, соған қара, дейді. Ақида ғылымы біздерге Аллаһу субханаһу ва тааланы таныттырады. Алла субханаһу ва тааланың хаққысында не нәрсе уәжіп екендігі, Алла субханаһу ва тааланың хаққысында не нәрсе болатындығы, жайыз екендігі, не нәрсе мустахил, мүмкін емес екендігін біздерге таныстырады. Сонымен қатар ақида ғылымы пайғамбарларды зерттейді. Пайғамбарлардың хаққысында не нәрсе уәжіп, олардың хаққысында не нәрсе мустахил, мүмкін емес, олардың хаққысында не нәрсе мүмкін. Сонымен қатар ақида ғылымы періштелерді зерттейді. Періштелерге не нәрсе уәжіп, не нәрсе мустахил, не нәрсе жайыз екендігі. Алланың кітаптарын зерттейді. Ахирет күнін зерттейді. Өлгеннен кейін қайта тірілуді зерттейтін ғылым. Ақида ғылымы, бұл ғылымның негізі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның мына хадисінен шығады. Хадис Джибрил, Джибрил алейхиссаламның хадисінде жеткенде Омар радиллаһу анхудан, мұсылмандардың әмірі Омар радиллаһу анху хадисті риwayat етеді. Байнама нахну джулусун инда расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Бір күні біздер пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның алдында отқан едік, дейді, мешітте. Из талаа алейна ражулун шадиду байади сиаби. Бір кезде мешітімізге киімі аппақ болған бір кісі кіріп келді, дейді. Шадид байади шаъри, оның шашы да қап-қара, дейді. Ла юра алейхи асару сафари, ол кісінің киімінде сапарда жүрген деп айта алмаймыз, дейді. Өйткені сапарда жүрген ешқандай әсері жоқ. Яғни киімі шаң-шаң немесе жұпыны емес, мыж емес. Киімі таптаза, дейді, аппақ. Уала яърифу минна ахад, тіпті ол кісіні тұрғылықты адам деп айтайық десек, біздің арамыздағы ешқайсымыз оны танымаймыз, дейді. Бөтен бір адам келді де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдына келіп отыра қалды, дейді. Фаснада рукбатайхи ла рукбатайхи, екі тізесін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тізесіне әкеп тақап қойды, дейді. Ва вадаа каффайхи аля фахидай, сөйтіп екі алақанын алды да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның санына қойды, дейді. Сөйтті да, я Мухаммад, ахбирни анил ислам, сөйтті да, ей Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, маған ислам діні жайында хабар бер, деп айтты, дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, ал исламу ан ташхада ан ла илаха илляллах ва анна мухаммадар расулуллах ва туқима ас-салах ва туати аз-закат ва тасума рамадан ва тахуджа аль-байта ин истата'та илай сабила. Көпшілігіңіз білетін, ислам дегеніміз не деген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, ислам дегеніміз ла илаха илляллах деп куәгерлік етуің, мухаммадур расулуллах деп куәгерлік етуің, намаз оқуың, зекет беруің, ораза ұстауың, шамаң жетсе қажылыққа баруың, деп айтты, дейді. Сонда жаңағы кісі садақта дұрыс айтасың, деп айтты, дейді. Фаъаджибна лаху ва марадалану, айтады, таң қалдық, дейді. Ясалуху ва юсаддиқуху, өзі сұрап өзі растап отыр, дейді. Әдетте адам білмеген нәрсесін сұрайтын еді ғой, бірақ ана кісі біліп тұрып сұрап жатыр, дейді. Соған таң қалдық, дейді. Ва қала ахбирни анил иман, сонда жаңа кісі айтты, дейді, ей Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, иман жайында бізге хабар берші, деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, ан тумина биллахи ва русулихи вал йаумил ахир ва малаикатихи ва кутубихи вал баъси баъда ал маут ва бил қадри хайрихи ва шаррихи мин аллахи тааля. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, иман дегеніміз Аллаға иман келтіруің, періштелерге, пайғамбарларға, кітаптарға, өлгеннен кейін қайта тірілуіңе, жақсылық пен жамандық Алладан деп сенуіңе, деді. Сонда жаңа кісі дұрыс айтасың, деп айтты, дейді. Үшіншісінде ахбирни анил ихсан, ихсан жайында маған хабар бер, деді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, ал ихсану ан таъбуда аллаха каъаннака тарах фа ин лам такун тарах фа иннаху ярак. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты, дейді, ихсан дегеніміз сен Алланы көріп тұрғаныңдай ғибадат қылуың. Ал егер де сен оны көре алмасаң, Алла мені көріп тұр, деп ғибадат қылуың, дейді. Сәл уақыттан кейін жаңа кісі тұрды да кетіп қалды, дейді. Сонда Омар анху таң қалып тұрып қалдым, дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям маған, ей Омар, келуші кісінің, сұраушы кісінің кім екенін білесің бе, деп айтты, дейді. Сонда Омар анху, Алла және оның елшісі біледі, деп жауап берді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, хаза Джибрил атакум юаллимукум динакум, бұл Джибрил ғой, сендерге діндеріңді үйрету үшін келді, деп айтты, дейді. Сонда ғалымдарымыз осы хадистан, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның осы Джибрил хадисінен үш ғылымды шығара аламыз, дейді. Ең біріншісі, періште ислам жайында сұраған кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям исламның бес шартын түсіндірді, дейді. Намаз, ораза, зекет, деп. Осы
сөзінен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның фиқ ғылымын шығарамыз дейді. Екіншісі, жаңа періште иман жайында сұраған кезде осы ғылымнан ақида ғылымын шығарамыз дейді. Өйткені ақида ғылымы Алланы, періштелерді, пайғамбарларды зерттейді. Үшіншісі, ихсан ғылымын сұраған кезде бұл сөзден біздер тазкиятун нафс, жанның тазалығы, немесе ат-тасауф, тасауф ғылымын шығарамыз дейді. Адамның жүрекпен жүрегінің тазалығы, жүректің дерттерінен құтылу пәнін шығара аламыз дейді. Сондықтан да ақида ғылымы бұл ғылымдардың төресі. Мұсылман адамға ең бірінші үйрену керекті болған ғылым бұл ақида ғылымы. Одан кейін фиқ ғылымы. Ақида ғылымын қаншалықты мөлшерде үйрену керек десе, ғалымдарымыз айтады, әрбір пенде Раббысын танығанға дейін, пайғамбарларды танығанға дейін, періштелерді танығанға дейін, қияметті білгенге дейін, ақыретті білгенге дейін, жақсылық пен жамандықты Алладан деп сезетін болса, яғни ақида ғылымын кіріспесін ғана білсе, тұрғылықты қауымға, ауам халыққа сол жеткілікті болады дейді. Ал ақида ғылымын терең зерттеу, оның егжей-тегжейлігін білу парыз кифая болады екен. Яғни халықтың арасынан бір адам соны терең оқып келсе және қайтып келіп халыққа сол нәрсені үйрететін болса, осы жеткілікті болады дейді. Имам Абу Джафар ат-Тахауидің ақида пәнін былай деп бастаймыз. Әл-Муқаддима кітабында Имам Абу Джафар ат-Тахауи кіріспесін былай деп айтады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ерекше мейірімді, рахымды Алланың атымен бастаймын дейді. Рахман мейірімді, рахим ол да мейірімді деген мағынаны білдіреді. Бірақтан да рахман ғалымдарымыз осы екі мейірімділікті ажыратып береді біздерге. Біріншісі мейірімділігі деген сөзі дейді. Алла Тағала дүниеде мұсылманға да, мұсылман емеске де мейірімді дейді. Дүниеде қарасаңыз, мұсылман адам да бай, мұсылман емес адам да бай, мұсылман адам да бақытты, мұсылман емес адам да бақытты. Ал рахим деген сөзі дейді, Алла Тағала қияметтің күні тек қана мұсылмандарға ғана мейірімді дейді. Қияметтің күні Алла Тағала басқа дін өкілдеріне, ислам дінін ұстанбаған кісілерге мейірімін төкпейді дейді. Алла Тағала Құранда айтқандағыдай, оларға қияметтің күні ешқандай шапағат болмайды дейді. Оларға кешірім болмайды дейді қияметтің күні. Ва бихи настаин. Және Алла Тағаладан жәрдем сұраған халде бастаймыз дейді. Алла Тағаладан жәрдем сұраған халде бастаймыз дейді. Алла Тағала Құранда Бақара сүресінде Я айюхаллазина аману стаину бис-сабри вас-сала инналлаха маас-сабирин. Ей иман келтіргендер, Раббыларыңнан жәрдемді тілеңдер. Я Раббымыз қалай тілейміз десе, бис-сабри вас-сала сабырлықпен жәрдем тілеңдер және намазбенен, дұғаменен жәрдем тілеңдер дейді. Алла Тағала сабырлармен бірге дейді. Егер де басыңызға қандай да бір сынақ туатын болса, сабырлық ету керек екен және намазға жүгіну керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның бір әдеті: "Иза хазабаху амрун фазаа иля ас-сала". Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға қандай да бір сынақ келіп қалса болды, қандай да бір қысым келіп қалса болды, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям намазға жүгінеді екен. Хадистерде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям "Вожуила ас-салату вожуилати ас-салату қуррата айни". Намаз менің көзімнің қарашығы болды дейді. Алхамдулиллахи раббил аалямин. Әлемдердің Раббысы Аллаһ субхана ва тааляға мақтаулар болсын дейді. Қал аль-аллама худжатул ислам Абу Джафар аль-Варрақ ат-Тахауи би Миср рахимахуллаһу тааля. Аль-аллама деген сөз араб тілінде сыйға мубалаға, яғни өте білімді ғалым. Худжатул ислам ислам дінінің құжаты Абу Джафар ат-Тахауи былай деп айтады дейді. Худжатул ислам деген хадис ғылымына келетін болсақ, хадис ғылымында хадис жаттаған ғалымдарды бөледі. Біріншісі хафиз аль-хужжа. Хадис ғылымындағы ең үлкен дәреже хафиз, одан кейінгі үлкен дәреже аль-хужжа. Хафиз деп 100 мың хадис жаттаған адамды, оны санадымен және риуаят еткен кісілермен толық, олардың жарх тадилдарын, хадистің әлсіз жерін, хадистің дұрыс жерін жаттаған ғалымдарды хафил деп атайды екен. Ал хужжа деп 300 мың хадисті санадыменен жарх тадилдарымен бірге жаттаған адамды хужжа, құжат деп атайды екен. Бұл атаққа еге болған және де имам Ғаззали деген кісі бар. Имам Абу Джафар ат-Тахауи да хафизул хужжа деген лақапқа ие болған. Қал аль-аллама хужжатул ислам Абу Джафар аль-Варрақ ат-Тахауи би Миср. Мысыр елінде туылған имам Абу Джафар ат-Тахауи былай деп айтты дейді.
هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة. بل أهل السنة والجماعة عقيدة بيان توديت. هذا دب عربت لدي بار نرسيك عيطلا ديكن. إمام أوزنن كرسبس ندي عيطب جاتر. من عيطين دب جات قانم ديت. أهل السنة والجماعة عقيدة سندرق بيان تين دب جاتر من ديت. هذا دب بار نرسيك عيطلا. مثال هذا جوال منو تليفون. يعني بار نرسيك تليفون دو عيطات. هذا كتاب منو كتاب. شنوز با. Сонда ғалымдар айтады, бұл жерде имам Абу Джафар ат-Тахауи бұл мәтінді бұрын соңды дайындап қойған еді дейді. Және оны кітап қылып жазып шығарды дейді. Зикру баян ақидат әхлі сүннати вал жамаа. Имам Абу Джафар айтып жатыр дейді. Менің айтайын деп жатқаным дейді. Әхлі сүнна вал жамааның ақидасын сендерге баян етейін деп жатырмын дейді. Аля мазхаб фуқаха ил-милла. Біздің үмметтегі ғалымдардың көз қарасы бойынша, ғалымдардың жолы бойынша, олардың салып кеткен сара жолы бойынша мен сендерге әхлі сүнна вал жамааның ақидасын айтып берейін дейді. Қандай ғалымдар десе, Абу Джафар ат-Тахауи былай деп айтады. Ең бірінші үлкен ғалым Әби Ханифата ан-Нуъман ибн Сабит аль-Куфи. Ең бірінші үлкен ғалым Куфалық Абу Ханифаның мазхабы бойынша дейді. Екіншісі Абу Юсуф Яқуб ибн Ибрахим аль-Ансари. Яқуб, имам Яқубтың, Абу Юсуфтың көзқарасы бойыншағы бұл ақидамыз дейді. Уаби Абдилла Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани ридуанullah таала алейхим ажмаин. Және Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбанидің рахимахумullah таалалардың ақидасын мен сіздерге баян етіп берейін дейді. Алла ол кісілердің барлығынан разы болсын. Кейбір сәләфи бағытта ұстанатын кісілердің мынандай бір сөздері бар. Егер де сендер мазхабта фиқ ғылымында Абу Ханифаның жолын ұстанатын болсаңдар, неге ақидада Абу Ханифаның жолын ұстанбайсыңдар? Неге Аш'ариді ұстанасыңдар? Неге Матуридиді ұстанасыңдар? Неге Тахауиді ұстанасыңдар дейтін болса, біздер ол кісілерге былай деп жауап береміз. Расында біздердің ұстанып жүрген ақидаларымыздың барлығы Абу Ханифа мазхабындағы ғалымдар. Және ол кісілер бізге Абу Ханифаның мазхабын, ақидадағы мазхабында, фиқтадағы мазхабын бізге жеткізіп отыр. Олардың барлығы Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннеті, Алла Тағаланың Құранда айтқан сөздері болып есептеледі. Ва ма яътақидуна мин усулиддин ва ядинуна бихи раббил аламин. Осы мазхабпенен ғалымдарымыз діннің негізін ұстанған еді дейді. Және осы мазхабпенен ғалымдарымыз ұлы әлемдердің Раббысы Аллаһу субхана ва тааляға ғибадатын қылған еді дейді. Яғни біздің айтып жатқан ақидамызбенен айтып жатқан кісілеріміз, жоғарыда айтқан ғалымдарымыз ол әлемдердің Раббысы болған Аллаһу субхана ва тааляға ғибадат қылатын еді дейді. Абу Джафар ат-Тахауи, Аллаһу кісіні разы болсын, кітабын жазған кезде бап-бап қылып бөліп жаза алмады. Мүмкін ол ғалымның өмірі ол нәрсеге жетпеді, немесе ғалым ол нәрсеге мән бермеді десек те болады. Ең біріншісі Әл-Иману биллахи тааля, Алла Тағалаға иман келтіру тақырыбы. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله امام ابو جعفر الطحاوي مناجر دي بلايت وايتات ين من السبزدر الله ايمان كيلترو بابن ايتايخ ديت نقول جاني بلايت وايتامز ديت غالمدارمز ايمان ديگن نه دیگنگزده بلايت دي بجواب بيرت ايمان ديگنمز جوريكبن بيكتب تلمن اونا ايتو ديت تصديق باللسان تلمنن اونا ايتو ديت осы жерде غالمدارمز айтат ايمان ديگنمز адам өзінің жүрегіменен Алланың бір екендігін сену керек және тіліменен өмірінде бір рет болсын «Лә иләхі илләллах, Мұхаммаду Расулулла» деп бір рет болсын айтуы міндет болады дейді. «Нақулу фи таухайдиллай муатақидин би тауфиқилла» Алланың жалғыз екендігі жайында, таухайды жайында бұлай деп айтамыз дейді. «Би тауфиқилла» Алланың жәрдемменен, Алланың тауфиқменен бұлай деп айтамыз дейді. Тауфиқ дегеніміз не? Тауфиқ дегеніміз «Уәл фадлу миналлах, юғтиһиллаһу азза ва джалла» على من يشاء من عباده توفيق дегеніміз ол Алланың бір пендесіне, қалаған пендесіне, өзі қалаған пендесіне беретін бір абзалдылығы дейді. Құранда Алла Тағала ва ма тауфиқи илля биллах, ей Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саллям былай деп айт. Расында тауфиқты Алла ғана береді деп айтыңдар дейді. Тауфиқ дегеніміз нәрсе бұл адамның дүниедегі бақыты. Алланың жәрдемі деп те түсіндірсек болады. Алла Тағала ол жәрдемді қалаған пендесіне ғана береді екен. Бірақ көпшілік адам ол тауфиқтан ұзақ болады дейді.
Алла Тағаладан тауфиқ сұраған халде біздер былай деп айтамыз дейді. Инна Аллаха вахидун ла шарика ла. Алла Тағала жалғыз, оның серігі жоқ. Ва ла шайа мислу. Оған ұқсайтын жер бетінде немесе аспан әлемінде жаратылыстың ішінде ешқандай жаратылыс жоқ. Аллаға ұқсайтын. Ва ла шайа юъджизуху. Алланы әлсірететін де ешқандай нәрсе жоқ. Ва ла илаха ғайруху. Алладан басқа тәңір жоқ. Деген сөз айтамыз. Алла білушар үстем. Ва ахиру дауана анил хамдулиллахи раббил аламин. Мешт лайф снады. Мешт